Библия клиптоман дегеннің кім екенін білесіз бе? Кітап ұрлап оқитын адамды солай айтады екен. Әлемдегі ең атақты Библия клиптоманның бірі Стивен Блумберг. Тарихта кітап бандиті деген атпен қалған Блумберг ақшта өмір сүрген. Ол 20 жылда 268 кітапханадан сирек кездесетін 20 мыңнан астам кітап ұрлаған екен. Біз сіздерге кітапты ұрлап оқы демейміз, бірақ әркез кітап оқуға шақырамыз. Бүгінгі сұналатын оқулық Эрнст Гомбрихтің өнер тарихы кітабы. Армысыздар, эфирде Казбукс бағдарламасы. Біз сіздерге кітап нарығындағы соңғы жаңалықтар, басты тенденциялар мен үздік әдебиеттер ұсынамыз. Эрнст Гомбрих – Австрия және ағылшын тарихшысы, беделді өнертанушы, ғалым. Эрнст Гомбрихтің өнер тарихы алғаш рет 1950 жылы басылған. Содан бері әлемдік бестселлерлер қатарында аталатын өнер тарихына арналған еңбектердің ішіндегі ең танымал саналатын туынды 16 рет қайта басылып, әлемнің 30 тілінде 8 миллион данамен таралған. Кітапта тасқа салынған ежелгі кескіндерден бастап, қазіргі кезеңге дейінгі өнер тарихына жан-жақты шолу жасалады. Жас оқырманға арналып жазылған өнер тарихы оқушылар мен студенттерді аталған пәнмен таныстыратын кіріспе оқулық, әрі өнерге қызығушы көпшілікке тартымды ғылыми танымдық еңбек. Батыс Еуропа өнерінің тарихы баяндалады деп айту керек шығар. Дегенмен оның бастауында не тұр? Соның бәрі қамтылған. Мәселен, Америкадағы үндістер, Мысыр өнері, одан тәжірибе алып алмасқан грек өнері, ежелгі грекия өнері. Грекия өнерінен соңғы кейін әлемге тараған Рим империясы, яғни примитивті өнерден қазіргі заманғы постмодернизм өнеріне дейінгі барлық тарихты еркін, нақты, айшықты түрде баяндайды. Эрнст Гомбрихтың «Өнер тарихы» атты кітабы мемлекеттік тапсырысқа сәйкес жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылған. Алғаш рет 1950 жылы жарық көрген кітап, кейін толықтырылып 1995 жылы екінші рет басылып шыққан. Тілі жатық, жеңіл оқылады. Орыс тіліне осыдан 3 жыл бұрын аударылған. Енді міне түпнұсқа тілден қазақ тіліне аударылып отыр. Мазмұны бай еңбек болғандықтан дүниежүзіндегі таралым үлкен. Оксфорд, Гарвард, Стэнфорд, Пристон секілді әлемнің жетекші 10 университеті бұл кітапты өздерінің оқу бағдарламаларына енгізген. Әлемнің өркениетті тілдеріне түгел аударылған бұл кітап өнер тарихы жайлы болғандықтан онда ерекше дүниелер көп. Сондықтан таралымы мен басылымы да көп. Біріншіден, өнер тарихы ғылыми тілмен емес, оқырманға түсінікті қарапайым тілмен жазылған. Өнерге қатысты керемет терминдер анық жатық тілде жеткізілуімен ерекше деп ойлаймын. Екіншіден, кітап негізінен жас оқырманға арналып жазылған. Бұдан бұрын жазылған өнертанушылардың кітаптарында емес, өнер тарихын оқушылар мен студенттерді аталған пәнмен таныстырды. Стратын кіріспе оқулық десе де болады. Үшіншіден, бұл еңбек тасқа салынған ежелгі кескіндерден бастап, бертіндегі эксперименталды кезеңге дейінгі өнер тарихын түгел қамтиды. Әр кезеңнің, әр дәуірдің өнерінің сыны мен сипатын жеке-жеке талдайды. Өнер адамзатқа ортақ байлық. Ал Австрия және ағылшын тарихшысы, беделді өнертанушы Эрнст Гомбрих осы еңбегінде өнердің көпшілікке ортақ игілік екендігін жеңіл тілмен жеткізген. Сондықтан кітапты парақтап, барқын түсінген оқырман көп дүниені санасына сіңіріп, көңілге түйеді. Көпшілікке тартымды болатын ғылыми танымдық еңбекте алғашқы өнер түрінің пайда болуы, дамуы, зерттелуі айтылады. Сондай-ақ өнер туындыларының мән-мағынасын, олардың белгілі және белгісіз авторларын, өнер тарихына есімдерін алтын әріптермен жазып кеткен суретшілер, өнертанушылар, мүсіншілер, сәулетшілер, әлемді таңдай қақтырған ғимараттар және тағы да басқа өнерге қатысты дүниенің барлығымен толықтай таныстырады. Бұл кітапты аудару барысында әрине көптеген қиыншылықтар болғаны рас. Біз бұл кітаппен бір сол жарты жылдай жұмыс істедік. Өнер тарихы, өнер теориясы туралы терминдердің көптігі соншалық, олардың барлығын қазақ тілінде бәрін жаттық түсініктетіп айту әрине өте үлкен қиындық. Ол қиындық болды, сол қиындықтарды әрине игеруге тура келді. Тіпті жаңағы аударуға келмейтін түсініктер, терминдер кей кезде жаңағы редакторлармен келісіле отырып, сол бұрынғы өз жаңағы оригинал тілінде қалдыруға тура келді.
кітап 28 тараудан тұрады. Көлемі 680 бетке жақын. Әрбір айтылған шығарманың иллюстрациясы көрсетілген. Сондай-ақ кітаптың ерекше тұсы, әр шығарманың қандай елге тиесілі екендігін айтумен қоса, авторлардың еңбегіне сол кездегі мемлекеттің саяси әлеуметтік жағдайы себеп болғаны қатар қарастырылған. Яғни шығарма мазмұнына қандай фактордың әсер еткенін беретін бірден-бір оқулық. Сонымен қатар жалпы бейнелеу өнерінің дамуына діннің әсері, әсіресе христиан дінінің әсері туралы жан-жақты айтылған. Өнертанудағы бұрын-соңды аз айтылып келген шығыс халықтарының өнері, дәлірек айтсақ мұсылман өнері туралы мағлұматтар осы кітапта көптеп берілген. Қазақ тілінде бұл еңбекке дейінде өнертану болды. Кітаптар жазылды. Олардың дені қолданбалы өнер мен ұлттық дүниетаным арқылы қазақтың ұлттық өнері жайында жазды. Ал енді дүниежүзі өнермен салыстырып айтылатын сүбелі еңбек жоқ еді. Сондықтан Гомбрихтің өнер тарихы осы кемшіліктің орнын толтырары анық. Бағзы замандардан бері адам баласы үңгірге, қабырғаға, осы күні зәулім үйлердің бір бұрышына суреттер салып келсе, мұндай дүниенің бәріне әр кезеңде, әр елде, әр түрлі ат бергенің тілге тиек еткен автор көркем өнердің ықылым замандардағы түсінігі мен ерекшелігіне бойлайды. Бұл кітапқа тек қана автордың өзінің қалауында, өзінің айтқысы келген, өзінің таңдауындағы дүниелер алынып салынған десе қателескен болар едік. Өзінің автордың өзінің ескертуі бар. Мұнда уақыт талғамына сай жазылған туындылар ғана емес, тек көркемдік құндылығы аса жоғары, әбден мойындалған адамзат мәдениетінің ең іргелі деген туындылары түсініктеме берілген. Әрине, бұл тек қана көркем сурет өнеріне арналған десек те, тағы да сәулет өнері, яғни архитектура, мүсін өнері де шет қалмайды. Адам әуел бастан нені өнер деп таңды, оны өнер еткен қандай сипат еді. Сурет пен көркемдіктің құпиясы неде? Кітапта өнер тарихының осы бір қырыда талданады. Өлілер кітабында көрсетілген мысырлық құдайлар бейнесі, Эхнатон перғауынның отбасылық портреті, Парым шіркеуі күмбезіндегі Карреджо фрескасы, Мадонна, сұрғылт бозғылт Амстердамдағы король сарайы, модернизм салтанатын көрсететін Клор галереясының кіреберісі, әр кезеңнің, әр ел мен жердің өнердегі нәзікте құпияға толы әлемі сөзбен ғана сипатталмай, түрлі бейнелер қалпында да берілген. Өнердің тарихы болған, сол тарихтың даму жолында кездескен түрлі дәстүрлер, мыңдаған салалар, біреулер түсініп, енді біреулер қарсы шыққан бағыттар. Бұл кітапта осының бәрі ретмен өнер көшін түзейді. Мысалы, Леонардо өзінің еңбектерінде жалпы мына бейнелі өнері, оның ішінде кескіндеме, немесе мүсін өнері, өнердің басқа саласы, мысалы поэзия, театр өнері, тағы сол сияқтылармен бірдей теңдес дәрежеде болу, ғылымның өзімен бір деңгейде болуына өте көп көңіл бөлген, жаңа соны солай болуына еңбек етіп ат салысып, соны дәлелдей білген адамдардың бірі осы Леонардо екен. Өйткені жасыратын жоқ, әлі күнге дейін мысалы сурет өнерінің жалпы мәні де, оның деңгейі де әр уақытта кейін орындарға қойылып жатады. Аудармашылар осы кітапты тәржімалау барысында өнертанудың терминологиясы әлі күнге дейін бірізге түспей, дұрыс қалыптаспағанына көз жеткізгенін айтады. Сондықтан терминдердің қазақша түсіндірмесін берерде, орыс, ағылшын тілдеріндегі нұсқалармен салыстыра отырып, нақтылап, кейін ғана мәнін барынша жеңіл жеткізуге тырысқан. Осындай орасан зор еңбектің арқасында аударма өзінің ғылыми құндылығын жоймайды деп сенеміз. Тағы айта кететін бір жайт, кітаптың техникалық безендірілуі, қағазының сапасы, бояуының қанықтығы, тіпті оқулықтың пішімінің өзі нағыз өнер туындысының қандай болатынын дәлелдеп тұрғандай, өте сапалы, шебер жасалған. Өнер тарихына қатысты мың бояулы иллюстрациялар, бүктетіліп жазылатын үлкен пішіндегі суреттер, түрлі композициялар көз қуантады. Google әлемдегі барлық публицистикалық ғылыми көркем әдебиетке санақ жүргізді. Жер бетіндегі барлық кітаптың саны 129.864.880-ді құраған екен. Бүгін тілге тиек етіп отырған Эрнст Гомбрихтің өнер тарихы кітабы да солардың бірі де бірегейі. Біз айрықша маңыз беріп көтермелеп айтатын өнер шын мәнінде жоқ, ал суретші бар деп алғы сөзін бастайтын кітапты оқуға тұрарлық дүние деп білеміз. Иә, суретші болса өнер қайда кетеді екен деп сөз
таластырыңыз келсе, кітаппен танысып, автордың бұл реттегі дәйегін тыңдап көріңіз. Бүгінгі күні дүниежүзінің өнер тарихын білгісі келген әр адам үшін оқулық табу таң емес, десекте, бір емес бірнеше рет баспа бетін көрген, көптеген елдің оқырманының көңілінен шыққан оқулыққа біз де қол жеткізіп отырмыз. Ендеше, кітапты оқуға кірісейік. Бүгінгі айтпағым осы, амандықта болыңыздар. Thank you.